Баласы атқа шапса, анасы үйде отырып тақымын қысқан қазақтың жылқы дегенде шығарға жаны бөлек. Сол себепті де қазақ үшін мансап пен биліктің биігі жылқының үсті болып есептеледі. Білетіндер қазақ жылқыдан ажырағалы болмысы бұзылды деп бағамдайды. Яғни қазақ кеңдігі мен қонақжайлығынан, дархандығынан айырылып қалғандай, ірілігінен айырылып қалғандай күй кешуде. Бұл ретте малым жанымның садағасы деп жылқыны жанындай жақсы көрген ақсақалымыз Жолдыхан Бейсенбек Қалиұлы қария не дер екен, студиямызға арнайы қонаққа шақырып отырмыз. Қош келдіңіз ақсақал. Жалпы қазақты жылқы мінезді деп жатады. Осының сыры неде, аға? Енді жылқы мінезді деп көбінесе жылқыменен көп піте қайнасып былай. Тұрса да жылқы алдында, жүрсе де жылқы, мінсе де жылқы, сауып ішсе де жылқы. Енді оның жылқы мінезді, жылқылардың да өзінің кейбір қасиеттері сол адамды тездікке, қырағылыққа сонда үйретеді. Мысалы, бір атты мінгенің өзінде әлгі сылбыр адамдар міне алмай. Ал енді соның жылқы қырағылыққа, тездікке үйретеді. Жылқыны іші сүті ем, жесе еті де ем. Сондықтан қазақ оны өте жақсы көреді, құрметтейді. Талай жыл жылқы бақтыңыз ғой, аға? Талай сай-күлікті көрген шығарсыз. Енді жылқы бақтым, жақсында міндім. Бірақ мен ана бәйге неге анша құмар болмадым. Мысалы, атында жақсы болды. Тек көкпар болса шетінен ғана ақыры ебін тауып алып қашып кетем. Атымды да қинағым келмейді. Ер тоқымды да енді додаға түскеннен кейін сүті басыңды сатпақ болады ғой. Соны енді атымды да қинамай осындай. Сол аттың әлгі о да біліп алған қалай алып қашу, қалай қашу, соның ода соны күтіп тұрады. Машықтанып алған. Машықтанып алған. Сол ақырындап шеттеткен елу әлімді кетіп қалып аңырайып білмейін де қалады. Анау сондайға үйренген. Жылқының сондай қасиеттері бар адамда. Жылқыда да жылқы бар, қазанаты бір бөлек, адамда да адам бар, азаматы бір бөлек деген халықтың нақылы бар, аға. Иә. Енді жылқының қазанаттарының азайып кеткені рас. Мынау адамдардың ішіндегі азаматтардың азайып кеткені, ұсақталып кеткені. Байқайсыз ба соны? Енді бұған енді ұсақталып кеткенге жалғыз жігіттерді де кінәлауға болмайды. Мұның кінәлайтын біздің кішкене бізге енді заман ба кінәлі? Заман орнында тұр. Оның ішінде басқарушылардың кейде несі бар. Ықпалы бар. Ықпалы бар. Сондықтан әлгі өзге ұсақталып кеткен, мысалы, мынау шетелді, мысалы, шекарасып шетел кетеді, оқымыстылар. Кетіп сүжі орнықпай, егер сонда бір не болатын болса, өш жерде зауыт не болатын болса, сол адамдар оқыс салысымен сол зауытқа тұрса. Шетке қашпай дейін? Шетке қашпай. Аналарды сонымен кішкене өзімізде зауыт ел болғаннан кейін, жұмыс болғаннан кейін қайда қашпай шет деп ойлаймын енді. Кетпесе, шекарасып, шетелесіп. Сол шетелдеге оқыған адамдарға осы жерде зауыт бірдеке салуға байларымыздың да ықпалы келеді ғой енді. Еттеп. Босқа шетелге, банкеге барғанша осы халыққа игілігін жұмсатса деймін. Жұмсап жатқандары да бар. Жұмсап жатқан, жоқ емес. Саусақпен санарлық қана. Иә, санарлық. Жалпы қазақ баласы баласын әкесі тәрбиелейді. Иә. Адалдыққа, арлылыққа, табандылыққа, шыдамдылыққа әкесі атасы тәрбиелеп жатады. Ал қазіргі кездегі әкелердің тәрбиесіне қарасақ, баласына аярлықты үйретіп жатқандай, алдауды үйретіп жатқандай көрінеді, аға. Бұл енді өйткені әкелердің айтқан сөзімен ісі қабыспайды. Енді өз жерде бар дегенмен де бұл жерде жалғыз әкеге деп шешеге деп кінә қоюға да болмайды. Оның да
ortasına baylansıdı. Kişkene jaksı jaktay bulatın olsa, so jastarda kişkene umtıladı o sülahken. Yendi, yüvebese, işten ki tabama, beri cumhursuzluktan geseli sonu, əsirep azayıp git, əsirdeyin parajatkanı. Yendi kişkene cumhurs bolsa, ne bolsa, yendi cumhursuzda da tavuğu bulat, bırak beri bir deyemiş. Дегенмен сіздердің заманда ойбай әкен келе жатыр, ойбай әкен естіп қоймасын деген әкенің сесі мықты еді. Қазіргі жастардың арасында әкенің сесі емес, шешенің ұрысқаны қорқыныштырақ көрінеді балаларға. Енді өзің де дұрыс, ол айтқаның да дұрыс. Бұрынғы тәрбие әкен келе жатыр, жаңа өзің айтып өзің әкен келе жатыр дейтін шешеміз. Әкен келе жатыр десе өзіміз Bulay özümüz özümüz bir istovga tırsatmış. Oksun ospalga, tert ospalga, oksun siyasi aybarının özü kanday. Yani kezir onda aybar az azlık sol yende oylayım yani sol cumhurcu tuttum. Eser miydi? Yani cumhurcu var akillerde var goya. Yani cumhurcu var. Akillerden Ay varı, akelerdiñ sesi, ol jumısı men, jalakısı men gana bağalana ma? Jok, jumısı men, jalakı da bolu kerek, jumısı da bolu kerek. Sonun keyin adamda tälim, tärbiye de bolu kerek. Bäri bir-birin tolıktırat. Bir-birin tolıktırat. Endi ol akşa tapsa, men akşa taptım dep ar jağa akılı kıskarıp tursa, o da bolmaydı. Bir-birine baylanıstı, akıl da adam akşa da tapat, bär jağında. Дұрыс мәнде ұстайды. Енді әкелер қоғамның тірегі дейміз, қоғамның білегі дейміз, керек болса жүрегі деп жатамыз. Бірақ қазақтың жігітінен қазақтың қыздары батылдырақ көрінеді кейде маған. Осы мына көп балалы аналардың мәселесі қозғалған кезде де бірінші боп көшеге шыққан қазақтың қыздары еді. Неге еркектер бұғынып қалды? Siz qalay öyleyiz? Şimdi ol, boğunam deyip, boğunan yok. Şimdi ol, şimdi əyildin dəlgi köşüge çıkkanı, misal, onun da Bəlenbay bala tabat, əlgi pensiyası, ne bu misal, əlgi ilim nesi, əlgi ökmet, jardim aqısı. Jardim aqısı, kibirde az əyildirdin. Bala şağası köp, asırayın dese kişkene nege erkin jetpeydi. Sonduktan, aşınğandıktan çıkkan çıkar deyim. Jağan, ar qaysının üyinde otağası var qoy, solar nege... Endi otağasının bäri birdey jumısı demes, bäri birdey awqat demes qoy onu. Onun içinde awqatsız da var, awqatsız da var. Awqatsız sol, jañğağıdayğa kişkene... Niyelerge yüge bolsun, bala şağasında bolsun bedeli azayıp qalat. Sonun keyin sonday-sondaydan çıkıp ketedi. Jalpı akenin otbasındagı rolü qanday bolu kerek? Negizgi mindeti ne aga? Negizgi mindeti äke awqatlı bolu kerek. Özü tärbiyeli bolu kerek. Bala şağasının bärin şamas keyinçe bilimdilik jaqqa üretu kerek. Jastayınan adaldıkka sonday sıfayı terbiyeye üretu kerek. Onu oğınıp boyuna singen adam, singirgen bala ol äke şişesinin aytkanı ne istese sol kulağınan ketpeu kerek. Solay boladı, he? Solay boladı da sonun gün sol äke şişesinin ana ayaydı. Äkem aytıp et, şeşem aytıp et. Can aşıp Men osılay qıp tärbiye, men sol äke şişemnin aytkanından çıgum kerek. Мен әке шешеме бір жақсылығымды қолдан келген немді көрсетуім керек деп сондайды албастататын бар жоқ емес. Өзіңіз тәрбиелеген балалар сондай ма аға? Енді оны мен тәрбиелегенде жаңада айттым сол бірінші еңбектің арқасы әйтеуір қалқоз басшыларда бәрі жаман болмады түш көріп деген бастығымыз болды.
Sol ben 59 yıldan müşö oldum. 65-ci il özü ermiya 3 yıl alıp kaldı. Ermiya'ya tağı da alıp kalım sarkana git. O sarkana gitkençe ben ketip kaldım. En sonunda o kişilerin emgeğinde de jaksı bağlaytın. O malçılar da başkalar da sol kürmetti. O kişide jaksı boldu. Akem adal bol, emgekşil bol. Köbinesi şişim aytatın 10 kusak kötördüm, ölüp ölüp. Sen kaldın, ölüm sarkıldı. Senin giyin bir ul, iki kız. Al endi akem de aytı, menin çamam kemeyi bir jatır balam. Osu jılkışı bol dep. Soğusu meni köp tärbiyeledi jılkıga. Adaldıkka, eңбекке, sonday birüge sonday kıynalıp tursa kol ışın beru kerek misal. Jalpı aksakal, siz körgön tärbiye men sizdin urpağıñızga bergen tärbiyenin arasında ayırmaşılık bar mı? Endi ol ayırmaşılık bolganda men ılgı malda boldum. Balalardı çamın günçe okuttum. Tärik fakültetin bitirdi. Birüge ana dene şınıp tur. Al en menin tärbiyemen 10 güne 8 kimiydi o. Onu endi okuttum, yer jetkizdim. Sol bilimmenin susundap, endi özü sol bilimde arqata özü jalgastıru kerek. Al endi men oğan kol sukalmaymın. Yani maldı bulay qayır, bulay jak dep. Al endi onun nesi özü. Degenmen endi nemerelerin tärbiyesine aralasasız o. Endi nemerege aralasam jaman emes. Ata-ata deyip. Kazakça söyleyeyim mi nemereler? Әсіресе bir jalgas deyitin balam nemerem var. Atağa çay ber. Dalağa çıksam ana kareşti koyat. Soğan riza bolasın. Şaman köyse ertip jürem, bulay bulay baram. Atağa selam berdi. Yani günü tağı kızık boldı. Äkem geldi, äkeme selam berdi mağan. Ana nemerem jalgas. Ey sen ne aytırsın? Әкен маған сәлем берген, баласы әкесіне сәлем. Әкесі баласына қай уақытта сәлем, сен кішкен түсінбей қапсың ғой. Деп сүйдедім. Соны не істеу керек? Сенің әкең маған сәлем беру керек. Мен сәлем бермеймін. Соны қолыма алып алып, әке, атама сәлем бер, бар. Жатыр әлі жерде деп. Кішкентай, төртте ғой, төртке жетпеген. Сондай-сондай қызықтары бар балалар. Sonra oylaysın da Kuday'a osu balılarda dürüst tärbiye verip dur. Endi äsirse nemere ıstık boladı eken. Kasımdan ketpeydi. Janımda jüret. Atasız bolmaydı. Al sonunda men aytam meni keşke jakın tañerten çıkaram ya. Keşke jakın köbinesi. Ata meni ertip jürşü dep. Sonra baram. Sonra keyde aytam äke men çarşap turım bara almayım. Endişe men de barmayım. Дейді, сондай-сондай бір кейбір қызық әңгімелері бар. Жақсы. Мынау біздің осы хабарымызда үйдегі тізгінді, билікті әйелдердің қолына беріп қоятын ер азаматтарды сынап жатамыз. Жалпы сіздің ойыңызша, үйдегі тізгін, билік, ақша кімнің қолында болу керек? Енді ол әлгі кең пішкен тозбайды дейді ғой. Кең пішкен тон, ақылдасып піскен істеген азбайды. Ол ақша таптым деп еркек қалтасына салып ап, үйді қарап жатырмын деп, әйел неге нетуі бәрі ынтымақпенен шешілетін шаруа. Екеуі ынтымақпенен не жетіспей жатыр, не қажет болып жатыр, екеуі ақылдасып шешкен дұрыс. Бірақ әуеста қазақ алтын басты әйелден бақыр басты еркек артық деп еркекті алдыға қойып жатады. Енді баланы бастан жастан әйелді әу бастан дейді. Енді бұл жерде енді кейінгі кезде енді бәрін жамандауға да болмайды. Әрине. Бәрін жамандау, бәрі жақсы еркектер де бар, жақсы азаматтар да бар. Бірақ сол енді кішкене осалдық жасап кейбірде тізгіде беріп қояды. Ол қателік қой негізі? Ол қателік. Оны көріп өскен балағандай болып өседі. Ол ниеті ертең мысалы ертең қыз болса, қыз тұрмысқа шығады. Шешенің тәрбиесін көрген қыз
Ana sol жақта да жасайды. Е, сол жасақты. Ол әкеден онда сол, бірақ соның бәрі тәрбиесіне де болады. Ол болсын, қыз болсын, не қазақта мәтел бар, ұяда не келсең, ұшқанда соны ілесің дейді. Сол ұяда тәрбиенің дұрыс болған, дұрыс негізі. Олдарыңыздың көңіліңізді қалдырған кезі бар ма? Жоқ, қазір жоқ. Ондай жоқ. Ондай жоқ. Ол жақсы тәрбиенің арқасы онда. Ол жоқ. Айтам, шама бүгінше балаларым жақсы болыңдар. Жұмыстарыңа беке мықты болыңдар. Алдыларыңа келген адамдарды құрметтеп, шаман келсе жұмысын бітіп шығарып сал дейм. Бізде ауылда өстік аға. Ауылда сол кішкентай күнімізде шыбықты сындырып ап, тайғып мініп, шап құлап, жарысып, кейін өсе келе құлынтайларға мініп, тулақ тартып, анау бір той думандарға тай жарысқа қатысқанымызды мәртебе санап өсетіміз. Иә. А қазіргі кезде балалар мына телефонға шықшият та отырады. Олардан ертең қандай сапалы ұрпақ шығады деген кейде бір алаң ойлар басады. Енді ол жағы басқа елде емес, сізде емес, менде алаң дәтеді. Yani balım kilisede telefon çıkıyor, erken bir çarpı saat, bir saat kana usta. Ne diyeyim, oğan könün kürümeydi. Onu organga kolum batmaydı. Yeah. Aytkanga ol kömbeydi, şimdi özü bir kem dünya boptur şimdi. Şimdi boğan da şimdi kelinderge aytam, erken şimdi menin gör, erkeşisi sendir jakınsındar balaga. Sendir kalay etsendir de sendir net et, mınanı telefon kişkene kıskartın kırap. Басқа әңгімеге ауыстырып, сондай бір уақыт тауып, баланың назарын телефонға көп дейтпеңдер деп, аудармаңдар деп айтамын енді. Енді өзір бар, енді бірақ телефонға баламатын дүние керек қой негізінде. Ау. Телефонға балама болатын деймін де. Мәселен, ол баланың сол немереңіздің бір құлынтайы болса, күнделікті соған 1 сағат, 2 сағат мін шапқыласа, әрбір. Қандай керемет болар. Ана жылқылар бар, аманшылық болса, сол ана тайларын біреусін үйретіп берем, сендерді сол тайға мінгізем. Ол қазір мінбейміз бе, қазір енді болмайды. Мына қыс боп келеді, күн суық, жазда көктемде үйретіп бір-бір тайға мінгізем деп. Енді ол жер дұрыс, ол бір жағынан малға да үйренеді, жүруге де үйренеді. Ол әкенің тәрбиесі. Ертең күні ол мен осымен кетемін деп алтыда неше түрлі заман бар ғой, уақыт бар, не бар. Кейде мына қызметші деп жүріп мал шаруашылықты жинап малға кеткісі, онда да міну, аттың жайын, малдың жайын бәрін білу керек. Оны жас бала тіпті анандайды көргеннен кейін тіпті жақсы үйреніп алады. Оны енді ода тәрбие. O da ertең келешекте өзін бала шағасына, басқасына үйретеді. Енді малдың болғаны дұрыс қой, есіктің алдында. Жалпы мынау әлсіз әке, мынау көкбет келін деген қазақ қоғамына жат. Сіздің бала шағаңыздың ішінде сондай үйлер бар ма? Ой, Құдай сақтасын енді. Құдай сақтасын, иә. Онда енді әкеге қарап ұл өседі, шешеге қарап қыз өседі деп, енді біздің шешеміздің, мен өзім енді жасымнан малда болдым да шешемді көбейтін, 13 құрсақ көтердім, өліп-өліп сен қалдың деген көбінесе әкемнен гөрі шешеме әлгі жақынырақ болдым. Жақынырақ болдым әлгі пыспай жатқан нанына кешейін соны емесел. Соны шешемді аяйтын. Соны енді ол кездегі тәрбие басқаша. Қазір енді қоғамымыз дамып бара жатыр, мәдениетіміз артып бара жатыр. Ол қалған кезде ол тәрбие басқалау да, қазірге енді басқалау. Бірақ келіндеріңіз қарсы келмейді ғой өзіңізге? Жоқ, келін ондай жоқ, келін әйбет. Балам да әйбет, ешқандай ондай жоқ балам дәрді. Келін, мынау бір келінді
kıskası balama özüm alıp verdim desem bolat. Ona bir kızım padrushkası bop bir kelim. Sonun kep üyge endi qonaqqa kelgen. Qonaqqa kelgen, tuğan günne sonun endi balama kelgenige mashina alıp berdim. Mashina alıp berdim özün bilesin mashina menen bu toxtayamaydı. Toxtayamay ketet sonun kemprim tir bolat no bizde. Son aittim. Ve mana qiyin bolgu. Mananın ayağını tusa kerek mana. Mana kızlar bar, niye bar? Bir tanış birdenke bar mı dep süydim. Ona üylendirip jürsek. Bu kızların bir tanış bar et dep süydim. Qayda? Osunday birge isteydi. Sonra ana Külçat degen kızım alıp geldi. Roza deydim. Qay elsin dep süydim. Кишкене жөн сурасып атсыз го. Ие, бираздан кейин акем кайылдын кызын. Албан суанын кызын деди. О, Байдыбек атамыздын күшүн мына домалаганадан тараган го. Ие. Албан суулан тулат. Ой, мына бир жакшы жердин эси экен э. Бай домалаганабыздын урпагы экен. Ёс, акындап Келин алсак кайтат деген ой кой сиз. Сонда энди келмей сөйлөш өз келиндер мы? Э, аке мына бала кай элдин кызы, кай жерде экен, бас бос бекен деп сүйдөт. Сүйдөдүм. Билиңдерчи өзүң деп. Сен бар. Келди, бас бос экен. Ослой ослой экен. Э, бас бос болсо, онда шашу шашыңдар да. Арамалын сал. Соны Кудайга тәубе, сол келин болуп калды. Енді сол әнді менің ырымғаным Байдыбек ата өскен ауыл ғой домалақ ана қасиетті сонда енді өзіміздің ұрпағымыз көп емес бірден көбейеді көптен азаяды ол ол табиғаттың заңы ғой табиғаттың заңы сосын келін құдайға тәубе ата көрген оң жонар ене көрген том шер деп Yani arjağın özün äke şişisi de aybet jaqsa adamdır. Soğan men özüm riza bolam. Ata tamaq işiniz, ata dem alıñız dep turat. Odan başqa mağan ne kerek? Sol bir ağız söz, bir ağız jılı söz. Biz sonmen jürip jatırım ballarıma, kelinlerime rizam ekinci kelin. Nazım degen muğalim. O da aybet. Немерелерімнен енді 11 жиен 8 немерем бар. Бәрекелді. Айтпай. Тіл көзден сақтасын. Сонымен жүріп жатыр. Жалпы қазақта мынау айтылған сөз атылған оқ деп жатады. Оның ішінде әкенің сөзінің салмағы аса ауыр. Өте дұрыс айтасыз. Әке сөзі ол антпен, уәдемен барабар. Бірақ дей тұрғанмен Әке сөзінің қадірі де кетіп бара жатқандай болып қалады кейде. Осының себебін қайдан іздеймін саған? Мұның қадірін неден іздейміз дегенде, мұны енді басқадан іздеуге де болмайды. Басқадан. Оны тәрбиелеген өзімізден іздеу керек. Осыған дұрыс тәрбие бердім бе, дұрыс жолға салдым ба? Соны қадағаладым ба деп неменесе кейде еркінсіп сондай бір шетке шығып қалатындар болады бірақ әке шеше балам жаман болсын деп ешқашан ойламайды соны жеткізе білу керек айта білу керек түсіндіре білу керек о да адам баласы түсінеді мына ағылшындарда мынандай бір жақсы сөз бар екен ақсақал егер Сен ақылды болсаң, онда неге кедейсің деп өзіңе қарсы сұрақ қояды. Егер ақылды болсаң, сен бай болу керексің. Иә. Ал біздің мына дүниетанымда мына 70 жыл өктемдік еткен мына кеңес құрамында болдық қой, ол кезде байларды халық жау санады. Иә. Бірақ байлық адамға тектен-тек келмейді. Еңбекпен келеді. Еңбекпен келеді. Текпен келеді. Иә, текпен келеді. Қаммен келеді. Шындап келген кезде байлар, қазақтың байлары ол мықты азаматтар болған ғой. Қазіргі кезде сондай бай тәрбиелеу үшін не істеуіміз керек аға? Енді
Не айтылам бу жерде энди мен? Менин колумда бийлик жок. Мисалан алып айтканда, ол адамдын өзүн санасына байланыштуу. Аха. Ал сана ол айтсаң телевизорде болсун, теледиде де болсун, башка неде де болсо айтып жатыр го, анын өзүн угумуна байланыштуу. Нагыз эркекте, нагыз акеде кандай касиеттер болу керек ага? Э, нагыз эркек, нагыз акеде аке өз жолун билүү керек. Өз жолун. Анын үйүндөгү бала чагасына сону дурус жолдо кетип бара жатканы дурус жолдо ма, дурус жолдо эмес пе? Багдарлап отуруу керек. Багдарлап отуруу керек. Нетип кетсе, кичкене дурус болмаса акылында бакыл мен айтып коюу керек. Түзөп. Түзөп. Ал энди өз мен кеткен кичкене кыйындау. Кичкене эмес, көп көрүм кыйындау. Анын артындагы өзүнүн бала чагасына да таасир этет. Үлкөндөргө деди көңүлүнө кичкене кайгы келтирет. Сондуктан нагыз эркек үйдүн кожайыны болуу керек па? Ие, нагыз эркек үйдүн кожайыны болуп сол үйдү өзүнүн семьясын, өзүнүн жануясын дурус жолго алып чыгатын эмгек керек го. Сана керек соган. Мына бала тарбиясында таякты колдонуу тууралуу әңгімеде эки дой пикир бар. Бирөөлөр мына эр балдарды таяк менен тарбиялаган дурус десе, бирөөлөр ол дурус эмес деп жатат. Сиз кайсысын колдойсуз? Энди өзүңүз улдарыңызды таякка жыктыңыз ба? Он таяктын да кичкене сес айбар болуу керек. Он таяк менен салып жүргөндө он одо болмайт. Ол кішкентай бала ер жетіп әкесін, шешесін өркөне, үстіне әлгі кішкентай күнімізде бала әкеміз айтатын. Енді анау балалармен ойна деп. Анау балалармен деп. Ол өзің ортасына да байланысты. Сондықтан тәрбие енді ол таяқпен енді асып бара жаста екен деп көрсетіп қою керек, бірақ үнемі таяқ болмайды. Баланы көк ми кылып жүрөт. Баланы катыгез кылып жүрөт. Катыгез кылып жүрөт. Адамга акеге, шешеге деген мээримин азайтып жүрөт. Анын таяктын да жөнү бар. Таяк менен салып каласың. Ол жас бала көңүлдө калып калат. Өшпөндүлүк деген. Өшпөндүлүк. А кыз баланын тарбиясында кандай болгон дурус ага? Кыз бала негизинде шешеге байланыштуу го, шешеге. Бүгүнкү кызың эртең бирөөдүн келини болот. Сондуктан анасыга байланыштуу. Аны көргөн, том ишер, эне көргөн, аке көргөн окшоңор деп энди сол анасы болғаннан кейін дұрыс, тәрбие болған дұрыс. Жалпы итің жаман десе намыстанамыз. Әрине. Қазақ. Осы баланың бойында осы намысты қалайынан оятуға жетар. Қалайынан тәрбиелеу керек намысты, намысшыл қып. Намысшыл қып тәрбиелегенде енді ол балаға да байланысты, тәрбиеге де байланысты. Бір жақты емес ол. Намысшылдығы ол әу баста әдеп кіргенде сыныпқа, мектепке аяқты басып келгенде содан ана оқуға деген ынта болу керек. Содан қалыптаса өзі қалай оқып жатқанын, қалай ниетіп жатқанын үлгеріп жатқан. Қатарынан қалмауға ұмтылыс. Ие, ұмтылыс. Сол әу бапта ана мына 4-5 жастан кейін икемдеу керек баланы, акырындап акырындап бар деген 4-5 4-ке келгенше кое бер, 5-ке келсин деп. Энди он баары бир одан кейін сол акырындап ана окууга барганда окууун кадагалап, сонун өзү уялтыш жасаса, уялтып деген. Уялтып сол адегенде содан калыптасса
мектепке киргенен, окуу жагына болсун, ана тәрбие жагына да болсун, не истедиң, не болду, не берди деп соң кадагалап, болмасын, болмусуз жерден кичкене акыл менен келтирип койса, дұрыс нәтиже беришет. Мынау тәрбие мәселесин багынадан бери айтып отурмуз го. Энди мына 80-ге таяган жасыңыз бар. Жалпы осы тәрбие мәселесинде кай жерлерден аксап жатырбыз? Кай жерлерди жөндөгөн дұрыс деп ойлойсуз? Әу бастан болу керек тәрбие. Энди биздин энди ар кимдин жагдайы да, ар кимдин тәрбиеси да бирдей эмес го. Әкеден, чешеден үлгі алады. Енді сондықтан сол әке, шеше дұрыс. Өздері дұрыс болса. Өздері дұрыс болса, ағаш-ағаштан жеңге адам-адамнан тәлім алады дейді. Қанша айтқанменен ол өткесіз емес балалар, бәрі жақсы. Соның кішкене тәлім беретін әке, шеше болу керек. Соған тәрбие, содан үлгі көрсететін дейді. Үлгі көретін қопа, әкеміз онандай не деп сол жақсы болар еді. Енді соның ақсап жатқан жеріміз сол сондай кемкетік жері бар тәрбиенің әсері. Қазіргі кезде сонау көне заманғы салт дәстүр әдет ғұрыптарды жас балалар білмейді. Білмейді. Оларға үйрететін әке шешелерінің өздері білмейді. Оны ата әжелер қолға алу керек қой бұны. Енді оның да дұрыс. Оның да дұрыс. Әке шеше қолға алу керек дегенің, оның енді бәрінің бірдей емес қой қазір. Әрине. Бәрі бірдей емес. Біреудің әке шешесі, атасы бар. Біреусінің ондай емес. Енді жалпы. Қазіргі қоғамда ақсақал ажырасып кететін жастар көп. Үйлі бола салады да бір ай өтпей жатып, екі айырылысып кетеді. Ортада бала қалады. Ол бала әкесіз өседі. Жетім бала тасбауыр болып кетеді. Кейінгі балаларына ол қандай тәрбие бере алады? Ажырастырмау үшін не істейік? Ажырастырмау үшін отбасы береке бірлік болу керек. Береке бар жерде, бірлік бар жерде бәрі болады. Сол берекені кетіріп алмау керек. Мұның енді қазіргі жастар енді әрбіреуісінің түсінігі әртүрлі ғой. Біреуісі мені алдың, давай ақша тап, киіндер, қыдырамыз дейді. Ал енді оныңды тауып қытыртатында жай бар кейбіреуіс, ал енді кейбіреуінің ондай жағдайы жоқ. Оғанда бәрін әлгі өзің айтқандай ақыл керек, шыдамдылық керек, түзімділік керек, бәрі сол шыдамдылық түзімсіздіктің салдарынан солай болып жатыр. Жалпы балалар қай жаста отау құрған дұрыс деп ойлайсыз? Енді неғұрлым ертерек па, жоқ неғұрлым кешірек па? Мұның ерте, енді өзім 28 жасым үйлендім. Басында маған қыз жақпады, кейін қызға мен жақпадым деңізші. Қызға жақпай бара жатқаннан кейін өзі әйелсіз қалып қалам ба деп 28 жасым үйлендім. Оның мәні бар. Ерте үйленгенде жөні бар. Бірін-бірі дұрыстап өзі әу бастан біліп, сөзіне тастай қатпаса, ол өте жақсы. Ал енді қазір кішкене тиянақсыздау, оған тиянақсыз өзінің бағыт-бағдары, сол тиянақсыздыққа алып баратын адамның өзі. Өзі алып барады оны. Басқа біреу емес, өзі соған мен қайда кетіп бара жатым, мен қалай жүріп бара жатым деп өзіне бағыт-бағдар кетіп бара жатып, артына алдына сынауменен қарау керек, сол сынақ аздау өзі. Қазіргі отбасылар мына ұлын тәрбиелегенде де, қызын тәрбиелегенде де сен оқуға түсесің мектептен кейін. Оқуды бітіргеннен кейін жұмыс істеп, бізге жемісіңді жегіз деп жатады. Бұл дұрыс емес қой негізі? Енді оның балалар енді әке-шешесі де дұрыс деп айтады, бірақ оның бала қалай қабылдайды?
Бала қалай өзіне сіңіреді. Жарайды, ер бала болса мейлі екен деймін де, ер бала былай да былай әкесіне тапқан табысын әкеп тұрады. А бірақ қыз бала оның бірінші міндеті ана болу, келін болу, ұрпақ орбыту. Жастайынан қыз баланы қонақ қып жіберген халықпыз ғой негізі. Әрине. Қыздарға ондай тәрбие берудің меніңше қажеті жоқ. Енді қыздарға дұрыс айтасың енді. Әдеп біреуменен кішкене тіл табысып есе соныменен үйленіп кеткен өте дұрыс. Бірін бірі сыйлап арғылата енді. Аналардың ішінде де бар мысалы сондай. Көрі көрі өсім болады, сөйлі сөйлі шешем болады деп сонан көріп көріп енді ол кеште болып қалады. Барынша ертерек болған дұрыс қой? Ертерек болған дұрыс. Ертерек бірін бір сыйлап, бірін бір ұнататын адамға үйленіп ертерек. Ерте болса баласы да ержетеді ерте. Қызығын да көреді, өмір берсе әке шеше. Жалпы қазіргі кезде мына қарияларға байланысты да айтатын әңгіме, сыни пікірлер бар. Иә. Қазыналы қариялар азайып кетті, баталы аталарымыз азайып кетті деп жатады. Келісеміз бе бұған? Келіспейміз бе? Бұған енді азайып кетті, нетіп кетті деп аңшыдай келісе алмаймын. Бар. Мынау әңгіме болсын, бұлай үйде отырғанда адамға көңіл күй болу керек. Иә. Көңіл күй болып көңілденсе, әрбір үлкен ақсақалдар енді ішіндегісін айтып түсіндіре алатын жағдай бар. Бірақ соған кейде құлақ аспай жағдай жасалмай қалады. Жағдай жасалмай қалады. Әйтпесе енді бәленбай жасқа босқа келмейді ғой, бір алған түйсік болады ғой адамда. Әрине. Түйсіксіз болмайды. Енді соған сол келтіре алмай кетеді. Мысалы енді бәрінің санасы сезімі бірдей емес қой енді. Тәлімі, тәрбиесі енді бәрін жамандауға болмайды. Ішінара болады, соныменен мен кішкене адасып та кететін болады. Сөзімізге дәлел болсын, ата, өзіңіз бір жақсылап бата беріңіз ал. Әмін. А, Құдайым, жерімізді даласымен сақтасын, елімізді данасымен сақтасын, азаматты санасымен сақтасын, халқымызды қай қасірет, қауіптен, қастандықтан, зілзеле, бәле жаладан сақтап, кең даламыз медет болсын, ел тізгінін ұстап жүрген азаматтар аман болсын. Құдайым, осы отырған барлықтарың, істерің берекелі, жұмыстарың табысты болғанға Алла нәсіп етсін. Әмин, Алла оқпар, айтқаныңыз келсін. Ақсақал, бүгінгі мына хабарымызға келіп, уақыт бөліп, бізбен сұхбаттасқаныңыз үшін алғыс білдіреміз. Деніңіз сау болып, ұрпағыңыздың қызығын көре беріңіз. Рахмет, ақсақал, мына беріп жатқан батаңыз қабыл болсын. Деніңіз сау болып, ұрпағыңыздың қызығын көруге жасын. Әмин, айтқаның келсін. Енді жақсы, өздеріңіз сау болыңдар. Қазақ ескі заманда қой сияқты еді. Оны бір ғана қойшы айт десе өргізіп, шайт десе жусататын. Кейін келе түйе сияқты болды. Бір жақ шетіне тас лақтырсаң, бадырайып, бір қарап, сол жаққа қарай бұрылатын. Келе келе қазақ жылқы секілді болды. Жылқыны ақ қар, көк мұзда қар жастанып, мұз төсеніп, жеңін жастық, етегін көрпе етіп жүрген жылқышы ғана бағалады. Яғни ел қамын ел басқару үстінде тек қана осы еңбекке сүйенетін адамдардың қолынан келеді. Олай болса жылқы мінезімізден айырылмай қағайын. Сіздермен бірге болған әкелердің әңгімесі хабар. Эфирде есендікпен жолыққанша.